Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев ұсталды. Бұл ақпаратты бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров растады. Экс-әкімнің ұсталған туралы ақпар кеше мәлім болып еді. Бізге белгілісі, шенеунік лауазымын асыра пайдаланды деген күдікпен ұсталған. Оған мемлекеттік жер телімдерін заңсыз бөлді деген кінә артылған. Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Әбдішевке қатысты ауыр салдарларға келіп соққан лауазымын асыра пайдалану фактісі бойынша екі қылмыстық іс қозғалды. Ол кеше қылмыстық іс қозғалғандығы туралы қаулымен танысты және 132-бапқа сәйкес күдікті ретінде ұсталды.